Шеткі аудандар мен шахар орталығын жақындастыру. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаевтың шетсіз қала қағидаты осы мақсатты көздейді. Алматыны дамытуға бағытталған жоба барлық ауданның дәрежесін бірдей етуге септеседі. Бұл ретте қалаға жаңа қосылған Алатау ауданында бірқатар жобалар жүзеге асырылып жатыр. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында 15 жоба игеріліп, жаңа жұмыс орындары ашылды. Одан бөлек көптен бері қордаланған жолдарды жөндеу мәселесі де оңынан шешілуде. Атқарылып жатқан істер халықтың көңілінен шыға ма? Сая Меңдеке жалғастырсын. Шетсіз қала тұжырымдамасы халықтың әл-ауқатын көтеруге, тұрмыс жағдайын жақсартуға бағытталған ауқымды жоспар. Оның қалай жүзеге асырылып жатқаны қала басшысының жеке бақылауында. Жаңа Алматы бағдарламасы бойынша шет аудандарды дамыту ісінің қалай орындалып жатқанын өз көзімен көру үшін Бақытжан Сағынтаев Алатау ауданында болып бірқатар нысандарды аралады. Қаланың шеткі жақтары соларды бүгін қарап, аса көңіл бөліп жатқанын өзі келіп көріп кетті. Біраз тапсырмалар берген болатын, былтырдан бастап осы ол жұмыстар жасалып жатыр. Биылғы таңда мынау Алатау ауданы бойынша 9 микрорайонда жаңа жол құрылысы басталады. Қала әкімімен кездесуде аудан тұрғындарын мазалаған басты түйткіл осы жолдардың жағдайы еді. Дүйім жұрт мүлде жөндеу көрмеген көшелерге асфальт төсеп беруді сұраған еді. Жолымыздың барлығы қазір деген ойылып-ойылып жатыр. Өзіміз жасадық. Сорокатоникпен тас төгіп, өзіміз жаймаладық қолымызбен. Хотелось бы очень, чтобы восстановили дорогу. Асфальт у нас есть разбитый. Пандусов для инвалидов нет. Қазірде жолдың бәрі бытшын шығарып кетті. Естің алымыздың барлығы ойық-ойық-ойық, тозығы жетіп, бордюрдің бәрі қиратып кетті. Тып-тыныш тұрған түйнеді. Қазір Алатау ауданында жолды жөндеу мәселесі қолға алынып, тұрғындардың жайлы өмір сүруіне жағдай жасалуда. Бұл істі жеке қадағалауына алған қала басшысы Бақытжан Сағынтаев Ұлжан ықшам ауданындағы Жалайыр көшесіне өзі барып, онда жөнделетін 2 шақырым жолмен жүріп өтті. Жалпы Алатау ауданының 9 ықшам ауданында 84 шақырымға созылған жаңа жол салынады, ал ұзындығы 68 шақырым болатын 8 көшеге орташа жөндеу жүргізілмек. Жол кеңейтіліп, 6 метрден 8 метрге дейін кеңейтіліп, арық жүйесі салынып, екі жағынан жаңағы жаяу жүргіншілер тротуарлары салынып, сондай жұмыстар атқарылды. Дөремонт енді көбіне жамыр жауғанды өте қиын. Су жерді, балаларға да жүруге, машиналар су шашып кететін. Қазір міне жол салып, жақсы болып қалды. Балаларға өте жақсы, қолайлы, және жол пешеходшысын деп жатыр, өте қолайлы балаларға. Ауданда сондай-ақ жұмыспен қамту жол картасы аясында нәпақа іздеп келгендер жұмыспен қамтылды. Ұзақ уақыт жұмыс таппай жүрген азаматтар бағдарлама аясында еңбекке тартылды. Үш ай жұмыссыз жүрдім, жұмыс қамту орталығына бардым. Сосын маған жұмыстан шықты Толағай фермасы, Толағай 20-50. Қолымнан келетін жұмыстар болған соң осы жерге келдім. Бұршатқа, пара беріп салу, жалпы жол тротуарлық жұмыстар. Жұмыс өзіме ұнайды. ДКЗ бойынша мынау Момышұлынан басталып, Рысқұлан бойымен Оңғарсыноваға дейінгі мынау благоустройство дейді. Абаттандыру жұмыстарымен айналысудамыз. 250 адамды жұмыспен қамту керек. Соның ішінде 50 адамды ДКЗ-дан біз центр занятийден алуымыз керек. Біз 125 адамды центр занятийден жұмыспен қамтып отырмыз. Алатау ауданында жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша 15 жоба жүзеге асады. Осылайша қордаланған мәселелер 3 жылдық жоспар аясында кезең-кезеңімен толық шешілмек. Сая Меңдеке, Мұрат Тайжан, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.